Assalamualaikum dostlar, sizlermen birge Ali kezit. Bugün bizler sayahatçı Alikta ar qaray jalgastıramız. Ya dostlar, давайте смело лайктарыңды басып каналға тіркелеміз. Үмеде подписаться деген қызыл кнопка бар. Және де келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Так, бүгін біздер аралдамыз. Кеше біздер қабан аулаған болатынбыз. Көрмегендер осы видеоның алдында видеоларды қараңдар. Осы каналда өте керемет видеолар шығып жатыр. Енді бүгін достар, мен жаңа қарап отырмын да, мына жерде құрастыратын жерде. Na verşa degende qurastırğım kelip tur. Sebebi bul verşanı qurastırsaŋdar, köp balıq aulawğa bolat deyt. Davayte osı awdı qurastırıp kerek, yağni aw go endi bizim tilmen aytqanda. Tak, osını endi bizler mına jaqqa qoyıp alamız. Verşa 3-nji uruven deydi. Bizge 2 jip kerek. Jipti qalay jasaymız? Bilesiŋdir ma sizler? Ol üçin bizge jipti jasaw üçin bizge nandaydıŋ 8-i kerek 2 jip jasaw üçin. Mine Волокнист деген листья керек. Ол қайда бар? Ол деген жерде жатады, кейбір жерде. Достар, бүгінгі видеоның демеушісі Мелбет компаниясы. Сіз осы матчта кім жеңетінін білесіз бе? Мелбет сайтына өз болжамыңызды жасап, және де оңай тіркеу. Сондай-ақ оңай толықтыру және де оңай шығару. Ең бастысы, жаңадан кірген адамдарға үлкен бонус. Менің промокодым бойынша сіздер 250 мыңға дейін бонус ала аласыздар. Сілтемесі төменде кіріңіздер, көріңіздер. Болмаса ол шөптердің арасынан андай өзінің шөбі бар өсет міне мынандай пальма ростик деген. Осыны біздер қазір сындырамыз. Міне біреуін аламыз. Мына жерден де сындырамыз, екеуін аламыз. Осындайларды тереміз достар. Тағы да бар ма? Міне біреуі бар. Тағы да біреу. И бізде шөп болды ма? Бізге негізі 8-і керек жалпы. А мына жерде де бар екен міне. Так, алдық. Алдық. Тағы бар ма? Надан да шығады достар. Міне, надан көп тіпті. Міне. Так, бізге телефон, не қылып отыр? Мә, мен қарным ашыпты ғой. Ё-моё, шөлдегенмін ғой мен еш жоқ достар. Кокосты жару керек. Ұр кокос, давай. Сындырдық. Іш суын. Кокос ішек. Күн жана ма бүгін? Сондай бірдеңе сияқты температура. Кокосымыз қайда? Давай. Уах-уах-уах. Іш. Болды ма? Ой, бітті ма? Таста онда. Так, мынада су жиналған ба? Су жоқ мұның ішінде. Жаңбыр жауған жоқ достар. Бізге кокос керек. Так, телефонымызға, соткамызға қараймыз. Шөлдеген 1%. Қарным ашыпты және де шөлдеппін достар. Бізде мына жақта ет бар еді ғой. Давай мына етті пісірейік стейкке. Стейк қылайық так. Ей! Анау жеп қойған іші кетті. Қуа ма? Масқара! Так, мынаны жағайық. Жағайық былай. От жағамыз достар, қараңдар. Екі жағын бит. О, жақтық. Мынаны тастаймыз. Мә, шикет жеп қойған жынды екен. Мына балық талайық енді. Соңғы балығымыз екен. Так, мына жерге қыстыру керек қой бізге балықты. Или тастай саламыз ба? Балықты пісіруге болмай ма мына жерге? А, балық пісіруге болмайды достар мына жерге. Прикиньте. Әне, сүлініпті ғой тағы да. О! Чайка құсты жейміз бе енді? Мәм, аяқ дірілдеп атыр достарынан. Алтыншы күн дейді. Масқара, менде қарным ашты, ей! Мен қалай жеймеді бұны деген? Тамақ жоқ па не? Ет жоқ па не бізде басқа? Балық бар ғой міне. А, снят кожу дейді. Міне достар, қараңдар. А, балық соймаған екенбіз ғой біз. О, міне ет. Тағы да бар ма? Бір балық бір ет береді екен. Жақсы, а, міне достар, енді болды смело. Міне, пісіріп атырық. Так, бізге кокос аулау керек, өліп қаламыз енді бізде су шинек тым жоқ. Су жиналмаған ана жерге. А, міне кокос. Аламыз. Так, мына жерге тастаймыз. Мынаны сындырамыз. Сындырамыз, кокосты аламыз. Ішеміз суын. Болды ма? Ооо. Аз екен ғой кокостың ішінде суда, болмайды екен. Дала ыстық қой, содан ғой шөлдеп жатқанымыз. Так, мына ет қашан пісет өзі? От азайып жатыр. Ет қалай піскенін қайдан білеміз оны? Так, бізге балық аулау керек. Балық аулайтын бізде мынандай бар ғой. Кеттік достар, охотаға шығамыз. Судың астына сүңгейміз. Так, шырылдап жатыр. Мына су ішуге болмайды да, мына суды өндіретін біреу керек. О, дискус деген құс алдық.
Тек ойлемиз биз азыр. Ой, бай лақтырып жіберіппін ғой оны. Аламыз. Тек енді бізге нормальный бір үлкен балық жоқ па? Үлкен бір. Ой, нандалып отпын ғой. А, міне-міне, осындай балық керек, міне. Акула! Акула! Өлмей ме дейді ол? Акуланы ұстай алмаймыз, прикиньте. Акуланы ұстауға болмайды, тек тұншығып жатырық. Тағы да кіреміз. Мынау не жатқан жерде? Мә, теңіздің астында қызық-қызық та, андай бір семіз балық керек, міне-міне, опа! Әдемі ұстап алдым бір балықты. Нормально, достар, ауғырамыз, сонымен бытшын шығарамыз ғой балықтарды. Тек, аламыз. Бізде мынандай балықтар бар. Тастаймыз мына жерге. Уәй, кіп кішкентай балық қана құрсын. Сонда да алайық енді. Бірталай ет шыққан сияқты ғой. Мынаны да етін аламыз. Мына балықты да кесеміз. Қыстық күнде алуға болады екен, пока балық жей тұрайық енді. А, пісті ме екен, піспеді ме екен, мен соны не қылып тұрмын, ойлап тұрмын. Піскенін қайдан білеміз біз? Так, средняя рыба дейді, маленький дейді. Маленький рыба. А, піскенін қайдан білеміз біз наған? Өзі піскесін тоқтай ма екен, пісіре берейік пока. Так. Мына еттерді жайып қояйық мына жерге. Тұршы мынау, аяғынан аяғы ауырып жүр ма бірдеңе мынаның? Мына жерге тастайық еттерді, кептіріп қояйық. Так, біздер қарын ашты. Йо, жизн де азайды достар, өлеміз қазір біздер. Осымен аяқтаймыз ба не осы ойында? Су жоқ қой, су беріңдерші. Мәссаған, мен шөлден өлем. Кокостар жоқ. Қалай енді мына жерде бірдеңе істеуге болады ғой, қара. Тамақ, ладно, тамақты өзіміз ашып көп болды негізі деген жейтін жеріміз ғой тамақты. Так, су қайда сонда су? Суды қайдан істейміз біз сонда? Су жаңағы да, бір су. Или сондай толтырып қоюымыз керек пе, та? Су шығаратын, су өндіретін бірдеңе керек қой бізге деген. Атау деген болмайды мынау деген. Суды қайдан, суды істеп қоятын затымыз. Су жоқ, достар. Жаңбыр жауса екен бір. Строительствоға кірсең, үйдікі созданияға кірсең, мынау расходник дегенде осы да шығар. Сосуд акоса дейді. Так, бурдюк дейді, мына ана су құйып қоятын да. Акостың заттарына істеуге болатын нәрселер ғой мынау. А, бутыл для воды дейді, мына сулар жинай ма бірдеңе істейді мынау. Шина дей ма? Так, достар, көрейік қазір. Может, жаңбыр жауып кетер, бұлттанды ғой күн деген. Смел лайктан басын. Мынау енді пісетін уақыты болған шығар. Қойшы, жейм алдабай. Бас, ас болсын. О, міне, нормальный болды. Енді біздің жизніміз аз. И, су шөл деп атыр, қой, су қайда, су, кокостар. Іш, жоғары қарат жоқ па ішінде. Бітті міне, мынаның бәрін бірдеңе қылып пайдалану керек қой кокостарды. Мә, әне, үстінде бір кокос жатыр екен. А, екі кокос көріп тұрмын, үш кокос. О, кокос көп екен ғой мына жерде, давай бәрін ішеміз. Давай, мынаның үстіне де міну керек қазір. Тақсына сындырайық. Балтам қайда? Қайда кеттің домалап? На, на. Аламыз. Кокос ішеміз, мә, кәдімгідей. Уақ, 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 тасташ. Болды ма кішкене су? О, нормально, тағы да. Ана, биіктікке басымайын алады мен, мін әлмеймін ғой. Тек наға мінуіміз керек енді де болса. Давай. Құласақ өлдіге. Алдық кокосты. Оппана, сындырамыз. Маймыл болдық қой біз деген кәм. Ұр. Сындырамыз кокос. Аламыз. И ішеміз. О. Так, тұр орнынан. Болды, нормальный болған сияқтымыз, өлмейді сияқтымыз байылдыққа. Бір жаңбыр жауып, су жинап кетсе енді ана жерге. Так, бізге тағы да бір кокос керек еді. Кокос ана биіктіктен алғым келіп тұра жоқ. Шөлдесем аларымда, пока шөлім кішкене қанған сияқты. Отты өшіруіміз керек бізге. Отты өшіру керек.
Ha, отты өшірмей ту жаңа ана иттерді пісіріп алуым керек еді. Қара, шөліміз нормальный, жизіміз аз біздің. Жизіміз аз. Біз мына бір балық аулайтын нәрсені жасауымыз керек еді жалпы. Так, давайте онда жіп жасайық. Бір жіп, екі жіп. Вот, енді екі тас керек. Міне екі тас бар. Екі тас и алты ағаш керек достар. Андай алты ағаш міне біреу. Біреу, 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 біреу. Бізде өзі неше ағаш бар екен? Ағаштардың бәрі қайда қалды? Ар жақта қалды ма? Кеше оқ жасадық қой бір талай ағашпен. Так, ағаш шабу керек болды бізге балтамен. Энергия кететін болды. Не музыка ойнап кетті мынау? Қорқынышты музыка. Міне ағаш деген. 2, 3, 6. Ал енді бір ағаш керек бізге. Мен ана музыка не ойнап кетті, біреулер кеткен жоқ па маған қарай? Өлейін деп отқасың ба әлі? Ух, кетті ғой, что-то қорқытып жіберді адамды. Рамо музыка екен, а міне сынып отқан ағаштар бар. Альман сындыруымыз керек. Давай. Ұр. О. Міне бізде енді жасауға болады достар, қараңдар. Керемет болды да, енді біздерге аң аулайтын қайда жаңа міне. Верша деген жасаймыз. А, қараңдар. Осыны мынандай жерге қоятын болып тұр қой, типа балықтар түсіп тұрады өзімен өзі де. Или қалай, ау, осы жерге жасаймыз ба? Қараңдар, судың ішіне жасау керек походу. А, ішіне балықтар жиналады, көрдіңдер ма? Көрдіңдер ма достар сіздер? Ал жасайық. Установить дейді. А, установить еттік па? Еттік достар ана жерге, әне. Аа, балықтар сол жерге барып қысырлып қалады ішіне кіріп. Так, мен шиқылдап отыр сағатым. Мә, жизнім аз дейді, енді мен жизнімді көтеру үшін не істеймін мен? Краб ұрайын ба, или краб мен істеп алса кәу өлтіреді? Тұра тұр, мына жерде сохранить етіп алайық, өліп қалармыз қазір. Так, сохранить. Жизнім азайды достар менің. Дәрі, емтік шөп бірдеңе жасауға болмай ма ана жерде? Шөптер көп қой табиғи. А? Лекарство жасайтын қайдан о? Создание. Расходники. Маз, алоэ дейді. Но не істейді но алоэ. Неқа қойсам былай. Сосуд, кокостан сосуд жасауға болады екен. Бұл не істейді сонда? Давайте осын жасап көрейікші бізге. Бір жіп керек екен. И сосын кокос керек екен. Не бар бұның ішінде? Не болады сонда сосуд деген не? Так, бір жіп керек. Жіпке нандай. Шөп керек. Тағы да мына жақта бар еді, жаңа міне шөптер көп. И бізге кәдімгі бір кокос керек па, или? Или не ма? Бір жіп керек, бір кокос. Кокостың сырты шығар да, ішін ол суын ішпей қалай ол жасайсың оны. Давайте бір кокос алайық, сосын может, осымен су толтырып қоятын шығар. А, бір кәдімгі кокос керек екен, прикиньте. Ашылмаған. Кәдімгі кокос керек екен, мынау керек емес. Тастай салынан. Мынан алу керек болды бізге. Бебе бе тұра тұр. Давай. Әй, мін. Давай, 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 давай. Опа, ал. О, түсін. Кекір. Так, енді. Мынаны қалай жасаймыз. Мен ол шиқылдап отыр қайта-қайта. Расходник. Ал, жасадым ал. Рассуд из кокоса дейді. Рассуд. Бұл не ену? Не істейді но сонда так кокосовый орех с удалением мяккотью дейді. Еда дейді о, тамақ па анау? Шикал. О. Мына жерге қоямыз ба или? Или но. Не істейді но пустой дейді из кокоса. Тастайық мына жерге, может ішіне су толтырып қоятын шығармыз. Так. Су бар, мына мә жизін шиқылдап жатыр бізге. Отравление дейді ғой. А, мана нені етті жеп қойдым ғой, шей кеттім мен пісірем деп. Қараңдар. Отравление болып жатырмын мен енді. Енді не істеймін? Қалай жазылам мен? Мә ыстық дейді еще. А, күн ыстық дейді. А, может мына жаққа қарай демалу керек шығар. Сол кезде жизін толады айтпақшы. Бұл жақта сондай емес пе? Қараңдар, жизін тола ма қазір?
Ano ne? Sıfı degen? Aa, kün küyü atırım ben. Kölenke degen söz o. Toltırıp koyu kürük banan. Ya, jizin tolam eken. Uyuktağın da tolam əldi, ha? Tak, mene kölenkege. Aa, men künge kiyip atırım. Sol ışın sikıldap tır eken o. Mäss ağa, mına jaqta endi bar go, bizler kelesi bölümlerde bersane qaytadan qus tüsüptü. Bizge endi suды реттеуimiz керек, шөлден өлмеуimiz керек, главный су. Содан кейін тамақ, азық-түлікті жинау керек, жа балық сетке құрған сияқты тағы да бір екі нәрселер жасау керек. И содан кейін бізге шөлден өлмеу керек, главный бар ғой, сосын білмеймін не істейтінді, тек мына жерде сосын жизімді қалай көтереді екен, ұйықтау керек пе екен, а? Көлеңке керек екен еще бізге, кәдімгідей өмір сүру ғой мынау деген. Ұйықтала ма енді бізге? Ұйықталмайды да, тек түнде ұйықтайсың дейді, сахран етіп қояйық. Күн әлі шыжып тұрған сияқты далада екен. Так. А, көлеңке толып жатыр, толып жатыр. Нормально, көлеңкеде жүру керек екен достар, ана күнге шықпау керек. Жақсы, көлеңкелейміз. Бізге енді суды реттеу керек. Қараңдаршы, суды қалай реттейміз біз? Мына жерде судың ананы қалай құрдым мен кешегіні? Ана ең басында баяғыда. Для воды деп қойдым ғой, соны толтырып қоюымыз керек пе, или білмеймін. Каптильная дейді. Но не? Осы жерде ойдым. А, мынау ғой міне, перегородка воды. Осыны құрастырдым ба мен, мынандай көп зат істеген жоқ. А, міне достар, перегонка воды дейді достар. Осыны құрастыру керек бізге. Міне, изи ғой негізде, но. Қараңдар, қазір құрастырамыз смело. Жаңағыдай кокосымыз бар біздің. Қайдан суға түсіп кетті? Мынау басқа зат па или? Мынау корректор екен ғой. А, мынау басқа қара. Суды өндіре ма бірдеңе? Прикинь, тек қара мен. А, кокосым байда мен мына жерге тастаған. А, бар ғой, түр. Жүзіп кетті ма деген, ішуге болмай ма ішінде жоқ па? Так, осыны аламыз, сосын бізге үш тас керек екен. Оо. Біз тас алдық па, не алдық? Кан бар деп тұр ғой бізде. Бізге үш тас керек екен. Тас жоқ шығар бұл жақта. Так, мына жерде бірдеңе көрдім ғой мен. Камен дейді. Мына каменді сындыру үшін бізге балта керек та. Так. Сосын бізге пальманың бір шөбі керек. Так, бізге мынандай балтамызды аламыз. Жіп керек сосын. Мынаны сындыруымыз керек. Жіп жасау керек. Ойбай. Не болды? Жизім ба? Нормально. Адам қорқыта берме. Өлмейміз пока. Давай. Жіп қайда? Жіп. Жіп жасадық. Бізде мата жоқ деп тұр. Жаңа мата бар деп тұрған сияқты еді. Жақсы, матаны табамыз қазір. Бізге енді тас керек болды. Мына жақта тас жоқ. Мына жақта тас жоқ айтпақшы. Екі тас керек бізге. Тас шабу керек. Тас шабу үшін бізге құрал жасау керек тасқа арналған. Діле не деген? Камен деген, бірдеңе деген. Міне, улучшенный топор матига дейтін. Не қайда сонда? А, міне кирка деген. Міне кирка жасау керек достар. Ол үшін андай кожа керек екеуі. А, бізде бар ғой. Давайте онда достар біздер кирка жасайық, бір ағаш керек екен пальманың. Сосын екі анандай не керек? Е-мая, оған жіп керек еще. Ал саңыр болса, кирка жасамасақ біздер тас өндіре алмаймыз. Мынандай керек деп тұр ғой жаңа сосын бізге. Масқара, қараңдаршы, бәрі ойын кәдімгі не ғой, бір-бірімен байланысады ғой. Бізге мынандай бір ағаш керек деді ғой, да? Инвентар толып кетті достар. Мына листін тастай тұрайық пока. Мыналарды тастай тұрайық. Так, бір ағаш бар бізде. Енді бізге так топорымызды алып алайық. Бізге енді кожа керек достар. Түн батып жатыр. Кожа мына жерде жатыр еді ғой, екі кожа. Кожа әкеліп едім ғой мен. Деревянный кожа. А, міне кожа достар, екі кожа. Дәл екеуіне арналған екен. Бізге керек емес затты тастау керек пока. Пока не керек емес. Бізге садақ керек емес қой. Мә, анау не шиқылдап кетті? Мә, жизін барған сайын құлап жатыр. Мә, саған достар. Ұйықтайықшы давай. Сахарайын тетек. Емделе алмаймыз енді. Ұйықтайық бірдеңе қылып. Может, өліп қалмай қай. Так. Ұйықтадық. Жизін ойбай толмаған шөл дедік. Масқара. Біттік достар. Бірдеңе амал табу керек. Е-мое. Дәрі жасау керек пе сонда бізге? Ана қараңдар.
Күйіп кеткенмін іші мен. Жезім толды. Аны не болды? Та салқындайықшы онда. Өліп қалса қайтадан тірілуге бола ма қазір? Сонда еді ғой, өткенде біз қабаннан өліп қалдық қой бір рет те. Сосын қайтадан тірілдік па қоды. Давай бізге өлуіміз керек. Ха, өлдік міне достар, суға батып ақыры. Или жалғастырмай ма? Отравление күйгенбіз достар. 6 күн өмір сүрдік дейді. Нажмите любой клавиатура дейді. Көрек жалғастыра ма, жалғастырмай ма? А, достар шығып кетті. Смело достар, келесі бөлімге қалдырайық. Онда давайте каналға тіркеліңдер. Судан ақыры шөлдеп отравление болып өлдік әйтеуір, сөйтіп бірдеңе болып. Жаңа ет жеп қойдым ғой басында. Аман сау болыңдар, келесі бөлімде кездескенше ары қарай жалғастырамыз достар. Біздер өлмейміз, кеттік. Аман сау, кеттік. Жаңа жылдарың құтты болсын.